Murat Mırza осы бағдарламамызға келген кезде бір басымнан үлкен сынақ өтті деді. Сырқаттанып қалған, науқастанды. Қанша бір жылдай ма жатып қалдым деді ғой кәдімгі төсекте. Сол кезде бір жанында болдыңыз ба? Мен болдым әрине. Себебі өзің білесің, Мұрат екеуміздің тағдырымыз бірдей. Бір жолдас жігітіміз айтпақшы, енді өзіңе сен өліп қалмаш дейді де. Егер сен менде бір қиындық жағдай болған кезде, үш жылдан кейін Мұраттың басында сол қайталанды. Мен тоже белім сынып жаттым, үш жыл жаттым, үш жыл коляскада жүрдім кәдімгідей. Сөйтіп тұра алмайтын болып, аяқ қолым істемей сөйтіп қалдым. Сөйтіп қалған кезде, төрт жылдан кейін Мұрат та тап сондай жағдайға тап келді. Ол енді дейтін, анау мынау дейтін ештеңе жоқ, ол адамның басына түскен бір тағдыры, өзінің бір сынақ дейді ғой, сынақ, алланың сынағы. Содан Құдайға шүкір қазір біз өттік.